Балаларды қорғау күніне орай мерекелік шара Жеңіс саябағында жалғасын тапты. Концерттік кеште арт спорт бағдарламасы аясында ашылған мектеп өнерпаздары өнерлерін паш етті. Облысымызды мерейін асқақтатып жүрген жас өрендер көрермендерге ерекше көңіл күй сыйлады. Қала халқына ұйымдастырылған мерекелік думаннан тілші жалғастырады. Мерекелік шараға жиналған қауымның қарасы қалың, баласын жетелеген ата-аналар концерттік бағдарламаны қызыға тамашалады. Мемлекет тарапынан қаржыландырылатын үйірмелер қатысушы балаларға ерекше қуаныш сыйлаған. Ал қазір үйірме өнерпаздары жеткіншектерге мерекелік концерт қойып алғысқа бөленуде. Бүгін мына балалар күніне мерекесіне орай мемлекет басшысы биылғы жылды балалар жылы деп жариялаған соң осы балалар мерекесіне орай балалардың концерттік бағдарламасын өткізіп жатырмыз. Bu жерде бірнеше мектептен құралған балалардың концерті өтеді. Бүгінгі балаларға мерекелік көңіл күй сыйлау мақсатында осылай ұйымдастырып отырмыз. Осындай іс-шара болғаны қандай жақсы. Бізде шабыт үйірмесінен келіп, өзіміз осылай осы жақта өнерімізді көрсетіп кеттік. Өзіміз ерке сылқым күйін тарттық. Тараз халқы риза. Осындай іс-шаралар көп болған қалай қатысып келіп тұрамыз. Балалар мерекесіне үйіп ұйымдастырған іс-шара өте қызық болды және күшті болды. Өнер орталықтарынан арнайы келген өнерлі балалар әуелете ән шырқап, бишілері мың бұрала би биледі. Күйшілер домбыраның көмегімен күй төгіп, айрықша ықыласқа ие болды. Қала тұрғындары да дән риза. Барша еліміздегі бүлдіршіндерді құттықтаймын. Біз бала өмірдің гүлі атты іс-шарада өнер көрсеттік. Осындай іс-шаралар елімізде көп бола берсін. Тағы да балалар мерекесімен құттықтаймын. Шара соңында құнды өнерге қанық болған қала тұрғындары алғысын айтып тарқасты. Қазақ өнерді насихаттаған балғындар алдағы уақытта қала халқын қуанта бермек. Балалар мерекесіндегі концерттік бағдарлама мен іс-шаралардың нүктесі осымен қойылды. Балаларды мәз-мейрам қылған мереке де өз мәресіне жетті. Мағжан Орынбасар, Ислам Құдиярбек, Ернар Сатыбалды, 7-7 News.